Жапонияда өткен жылмен салыстырғанда биыл жер сілкінісі 3,5 есе көп болған. Бұл туралы күншығыс елінің бас метеорологиялық басқармасы хабарлайды. Нақтырақ айтсақ, жыл басынан бері 6566 зілзала тіркелген. Оның шамамен жартысы сәуірде Кумамото және Оита префектураларында болған. Осы ретте метеорологтар тұрғындарды сақ болуға шақырып отыр. Айтуларынша, ел аумағында кез келген уақытта ірі жер сілкінісі немесе цунамидің пайда болуы ғажап емес.